Көше кезбелері күздің суық күндері басталысымен әлеуметтік бейімдеу орталығына орала бастады. Жазда жаппай еркіндік іздеп бетімен кеткен болатын. Арнайы әлеуметтік күзет көлігі қаланы аралап, көше кезіп немесе араққа сылқия тойып алып, құлап жатқан өздігінен жүре алмайтын мүсәпірлерді жиып теріп осы жерге келеді. Оларға қойылатын басты талап спирттік ішімдіктен бас тарту. Бірақ олар үшін бұл өте қатал талап. 65 адамға шақталған мекемеде 11-і бос орын ғана қалды. Ал өткен жылы пайда болған қосымша 20 орын тек уақытша түнеуге арналған. Орталықтағы тұрғындардың тағдырлары саналуан. Жанұясымен қоса баспанасынан айырылғандар, мүгедектер, бұрын бірнеше рет сотталғандар да бар. Бәрі де бастарына түскен қиындықты ішімдік арқылы жеңілдетуді жөн көрген. Алғалық Бектұрғын Жұлыханов анасы қайтыс болғаннан кейін 24 жасында жанұя құрыпты. 10 жылдан соң ажырасқан, екі қызы бар. Кейін өзі тұрған үйі өртеніп, ішіндегі құжаттарды күлге айналып далада қалған. Көрші аудандарда жалдамалы жұмысшы болып тіршілік жасаған. Кейін қалаға келіп, ішімдікке салынып, қаңғыбасқа айналған. Жағдай документ өртеніп, документ түсінгенді. Орталықтағылардың 80% басқа аудандар мен елдерден жұмыс іздеп келгендер. Қалыпты өмірге оралып оңалатындары аз. Онда да тума-туыстарының күштеуімен, ал жеке куәліктерімен төлқұжаттары жоқтары қаншама. Сол себепті зейнетақыдан да жәрдемақыдан да қағылады. Кеңес кезінен бері құжатын өзгертпегендер де бар. Осыған орай орталық халықаралық көші-қон ұйымымен байланыс орнатқан. Жыл басынан бері кезбелердің 22-сі жеке куәліктеріне ие болды. 6 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Мен ойлаймын деген ауылдық жерден келет көбі деген көбі жастар. Осыны қалаға келеміз, жұмыс табамыз деп. Но келгенде қалада олардың бәріне жұмыс жоқ. Ол жайлап ішіп бастайды, ішіп қалады, далада қалады сол. Ауылына да бара алмайды, осына да жұмыс та істей алмайды. Осына келеді. Документтерін жоғалтып, осына болады. Дербес жылыту жүйесі бар нысан қажетті жиһаздармен жабдықталған. Республикалық бюджеттен 32 миллион, ал жергілікті бюджеттен қосымша 40 миллион теңге бөлінген. Күніне бір адамға шамамен 460 теңге жұмсалады. Ішкі киімдері бюджет қаржысына алынса, көнеде болса киюге жарамды сыртқы киімдерді қала тұрғындары әкеліп тапсырады. Мейірлан Алтынбек, Қанат Тасбағанбетов, Тәулік.